Казахстан, Кыргызстан, Ресей, Беларусь және Армения арасында ортақ зейнетақы талаптары енгізілуі мүмкін. Бүгін Астанада өтіп жатқан Еуразиялық экономикалық комиссиясының үкіметаралық кеңесінде осындай жоба ұсынылмақ. Осыған сәйкес 5 мемлекеттің арасында еңбек етушілердің құқықтары тең сақталып, еңбек өтілі үзіліссіз жүруі тиіс. Кеңес отырысының барысы жайында тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Құралай Пионер баяндасын. Құралай, байланыстасын. Я студия рахмет. Шынында да бүгінгі жиында бірқатар маңызды мәселелер талқылануы тиіс. Оған Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің барлық премьер-министрлері қатысып жатыр. Дәл қазір ғана суретке түсу рәсімі өткен болатын, ал жабық есік жағдайында қазір премьер-министрлер алдын ала бірқатар мәселелерді қорытындылап жатыр. Одан кейін жалпы жиынның өзі басталуы тиіс деп күтіліп отыр. Ал енді сондай-ақ жиынға Евразиялық экономикалық комиссияның коллегия төрағасы Тигран Саркисян да келген. Ал енді талқыланатын мәселеге келсек, бұл протоколға қарағанда бірінші кеден одағы аясындағы интеграциялық қарым-қатынасты реттеу мәселесі болып отыр. Сондай-ақ тауар айналымы, яғни экономикаға қатысты, одан кейін бірыңғай энергетикалық қауымдастықтың жұмысы қорытындылады. Ескеретін болсақ, былтыр қауымдастық Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған болатын. Оның аясында 5 мемлекеттің арасында мұнай, газ, көмір, сутегі және уран, сондай-ақ электр қуатын транзиттік жолмен жеткізуде бір-біріне жеңілдік жасау мәселесі де бекітілген болатын. Тағы бір маңызды мәселенің бірі бұл Армения тарапының бастамасымен көтеріліп отыр. Яғни енді осы мемлекет кеден одағының аясында ортақ транспорттық саясат құрылады. Оның аясында бірыңғай жол жүргізушілердің бірыңғай куәлігі құрылатын болады. Яғни енді біздің 5 мемлекеттің арасындағы жүргізушілердің куәлігі бір-біріне жарамды болады. Бұл тікелей сауда-саттыққа, яғни кәсіпкерлік тиімді болу үшін жасалып отыр екен. Тағы бір жаңалық, бұл Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Беларусь және Армения арасында енді ортақ зейнетақы талаптары құрылатын болады. Бұл келісімге жиынның соңында қол қойылады деп күтіліп отыр. Оған сәйкес енді бұл мемлекеттердің арасында көшкен азаматтар, яғни жұмысын ауыстырған жағдайда еңбек өтілі және зейнетақы алудағы бірқатар қағидаттары тең сақталуы тиіс. Әзірге мендегі ақпарат осы, біз жиын барсын әлде бақылайтын боламыз, сондықтан студия тізгін өздеріңізде. Толымды ақпараттарына рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Құралай Пионер болатын.